Бүгінгі саяси шарада спортшыларда белсенділік танытуда. Сағат тілі 17:00-ді көрсеткен кезде Қуаныш волейбол клубының ойыншысы Сәбира Бекішева референдум учаскесіне келді. Нәзікжанды нөмір 613-ші дауыс беру орнында өз таңдауын жасады. Мемлекет үшін маңызды оқиғада азаматты парызын орындаған спортшы өз отандастарының дауысы келешек үшін айрықша мәнге ие екенін атап өтті. Ол кәмелеттік жасқа толғалы бірде-бір саяси науқаннан қалмаған екен. Азаматша жұмысының көптігіне байланысты учаскеге күндіз келе алмапты. Бірақ саяси шараның маңыздылығын түсінген ол қалайда болсын дауыс беруге бел байлаған. Сегодня такое знаковое событие. Стараемся принимать участие. Кештеу болса да өз дауысымды бердім. Ел болашағы мен оның дамуы үшін әр қазақтың баласы дұрыс таңдау жасау керек. Күн тәртібінде өте маңызды мәселе тұр. Әрбір қазақстандық оған жауапкершілікпен қарайды деген ойдамын.